Да, достар, ассалаумағалейкум. Кеше мен банядан шыққанда бір апа маған WhatsApp жазып берші деп, мен таң қалдым. Енді қалай WhatsApp жазып берші? Адам дейтін элементар нәрсе, қалай барып кіресің WhatsApp жазасың? Үлкен апа емес енді, шамалас бір 35 пен 40-тың аралығына беремін. Енді ондай, білесің ғой, ондай жастағы апалар, олар біледі ондайларды. Бірақ қазір дейтін 50 жастағы адамдар да біледі енді ондайларды, бірдемеге скачать ету дегендерді. Бірақ білмейтіндер әлі бар, тіркеліп білмейтіндер бар. Сондықтан адамдарды сөкпеңіздер, иә, білмейді анау мынау деген сияқты. Сондықтан сол достар, әлі білмейтіндер бар, білмейтіндер бар. Ол неден болды? Play Market-те баласы бана Free Fire, құрғын программалар, WhatsApp-тан скачать ету бірдеме, ананы скачать ету, құрғын заттар скачать ету дегеннің кесірінен осылай болып тұр жалпы. Сол ғой, в общем, сол бәнағы WhatsApp ол очередьте тұрғасын содан болып тұр. Ол негізінде очередьте тұрғаннан кесірі ана WhatsApp 4-ші ма 5-ші болды, ойлаңыздар. Енді Free Fire 700 мегабайт болды, сондай мегабайт болды, қалғаны 50-60 мегабайттан болды. Сол WhatsApp-қа ана екі күн бойы WhatsApp скачать ете алмай жүрміз деді ғой. Е-мое, шок болдым деп. Сондықтан адамдарға көмектесіңіздер, білсе дұрыстап көмектесіңіздер барынша. Күлмеңіздер, тіпті маған да жазып жатады енді WhatsApp. Ей, оны кім білмейді? Бар екен, білмейді, бар екен. Тіпті Google етіп білмейтін адамдар бар, интернетте нәрсе ізде десең білмейді іздеп. Это нормально, нормально. Бауырлар, ондай сөкпеңіздер. Біз ең басында туғанда біз қасық ұстап білмейтін едік қой, есіңізде ма? Біздер қасық қалай ата-аналарымыз үйретті ұстап, бізге қалай жүруді үйретті, мектеп бір барып қалай мектепке бару үйретті. Соның бәрі дәл сол сияқты ғой. Адамдар ол заманда ондай нәрсе болған жоқ. Сол сияқты бауырлар, сондықтан қатты нетпей ақ қойыңыздар, ол нормально. Адамдарға көмектесіп білейік, таң қалмай ақ қояйық, күлмей ақ қояйық деген сияқты. Барынша көмектесіп үйретіп қойыңыздар, әрі үйретіп кәдімгі дұрыс. Мен кеше апаға үйретіп бердім, тіпті контактіден адамдарды іздеп білмейді. Мен апаға үйреттім, хотя ол до этого, кешіріп қойыңыздар, орысша қосылып, яғни ол соған дейін пайдаланды WhatsApp-ты, бірақ бүгін басқа телефонында пайдаланды. Все достар, міне мен осымен осылай видеоны тамамдағым келіп отыр. Білмейтін адамдар бар, әрі көп, оған біз жай ғана көмектесіп көмектесуді